мынау қадірлі ағайын барлығын түгендеу мүмкін емес, сондықтан осылай Төлегатай бабаның атынан мінекей Мұхамбет ағамыз сөйледі, Қылышты баба Саид Бұрханиддин бабамыздың атынан Әлихан ағамыз сөйлеп жатса, соған риза боласыздар қалғандарыңыз. Қалғанымыз мына дәм дастарханда тілек жалғастыратын боламыз. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, туған туысқан бауырлар. Ұлы бабаларымыздың басына келіп тәу етіп жасап жатқан зияраттарыңыз қабыл болсын. Кім жақсыдан қашады? Мұхтар Әуезов ең алғаш Абай жолының бірінші басылымын ауылына апарып таныстырғанда, ол кезде әлі Абайдың көзін көргендер бар, Бөжейдің көзін көрген бар, Тәкежанның көзін көрген бар, ұрпақтары бар. Ауылдың біраз азаматтары кінә артыпты Мұхаңа. Даурығып, дау басталып кетіпті. Содан Мұхаң өзінің мінезіне сай біраз сабыр сақтап тұрып, 40-50 минут өткен соң айтыпты. Болдыңдар ма? Иә, болдық депті. Сендер әңгіме қып дауласып жатқан Абай Тобықтының Абайы. Менің жазған кітабым Қазақтың Абайы туралы деп. Сол секілді мен тікелей Қылышты Қожаның ұрпағы болмасам да, бірақ жақсылардың сауабы тие берсін, мен Төлегатайдың да ұрпағымын, Кетбұқаның да ұрпағымын, Қылыштының да ұрпағымын, Қорасанның да ұрпағымын, жалпы барлық ата бабамыздың Қазақтың ұрпағы. Осы ұзын найзалы жарау атты көне түркі заманынан бастап біздің ұлы даламызда талай өзгерістер, талай оқиғалар өтті. Абай өлсе өлер табиғат адам өлмес деп басталғанда өз сөзінің адамның шын мәнінде жақсы ісі, игі істерінің мәңгі жасайтынын тілге тиек етеді. Бұл далада анау Әл-Фараби баласағынан бастап кешегі Шоқан Қанышқа дейін талай ғалымдар өтті. Сонау Төңігөк дерден бастап кешегі Кенесары Әлихан Бөкейхановқа дейінгі мемлекеттігін сақтауға тырысқан талай елбасылар өтті. Жаңағы ғана әнін шырқаған Қазтуған Ақтамбердіден бастап Абай Мағжан Мұқағалиға дейінгі талай ақын ғалымдар өтті. Ал бірақ қарасаңыз, Әл-Фараби өмір сүрген осы сыр бойындағы Отырар қаласы бүгін жоқ. Талай жылдар, талай ғасырлар Жібек жолының бойында болып үлкен қала болған Сауран мен Сығанақ жоқ. Бірақ сол замандарда игістермен көзге түсіп, елдігімізді қорғаған, елдің намысын жоғары ұстаған бабаларымыздың көзі тірідей бүгін. Себебі оларды тірілтіп отырған сіздер ұрпақтары, біздер ұрпақтары, оларды тірілтіп отырған негізі өздерінің сауапты істері. Ол бабаларымызды, Төлегатай бабамызды, Кетбұқа бабамызды, Қылышты Қожа бабамызды, Қорасан бабамыз, Қылауыз бабамызды, тағы басқа осы ұлы бабаларымызды есімін есінде сақтап келе жатыр. Себебі олар елді бірлікке шақырған. Бірлік бар жерде тірлік бар. Себебі олар ел басына күн туғанда жерін қорғап, елін қорғап, сол бірлік арқылы елімізді сақтап қалды, елдігімізді сақтап қалды. Ал өздеріңіз жаңа тілге тиек еткен Төлегатай бабамыз мен Қылышты бабамыздың қатар болуы бұл елдіктің негізінде де имандылықтың жататынын көрсетіп тұр. Имандылық та елді ұйыстырушы бір ғажайып күш, тылсым күш. Міне, батырларымыз елді қорғаса, мемлекет қайраткерлері елдіктің негіздерін қалыптастырса, әділ билер халықты мемлекетке деген сенімін жоғарылатса,
имандылық жолындағылар сол әділ билердің, қайырымды басшылардың дүниеге келуіне жағдай жасаған. Осыдан үш күн бұрын ғана мен әлемге әйгілі ғұлама Фрэнсис Фукуяма дегеннің «Мемлекет және тәртіп» деген кітабын оқу үстінде кенеттен көзім Кетбұға бабамыздың есіміне түсті. Міне, ол кісілердің даңқы қазір әлемге жайылып тұр. Осыдан 5-6 ай бұрын ғана Американың мемлекеттік басқару жиынында, ғалымдарының жиынында, бір америкалық профессор әлемдегі мемлекеттік басқарудың қазіргі үлгісіне үлес қосқан 10 ғұламаны айтқанда, ішінде алғашқылардың бірінші болып Әл-Фарабиді айтты. Осылардың барлығы біздің даламыздан шыққан ұлы тұлғалар. Ендеше біз бүгінгі күні Төлегетай бабамыз бен Қылышты бабамыздың басына келіп, Кетбұға бабамызға арнап Құран бағыштаған кезде, бұл тек қана осы ұлы бабаларымыздың алдындағы парызымыз емес, сонымен қатар келер ұрпақты бірлікке үндеу. Осы ұлы бабаларымыздың үлгісі арқылы мемлекеттігімізді нығайту, елдігімізді нығайту, рухымызды жоғарылату, рухани жаңғыруға үлес қосу деп білемін. Сол себептен де осы игі істі басы қасында ұйымдастырып жүрген Дайрабай ағаларымыз, биылғы ұйымдастырушылар Жезқазған Ұлытау өңіріндегі бауырларымыздың барлығына шын жүректен алғыс айтамын. Сауапты да жауапты істеріңіз табысты болсын. Сіздердің баршаларыңыздың отбасыларыңызда береке бірлік болсын. Отбасыларыңыздың ішінде береке бірлік болып қана қоймай, имандылықтың арқасында сіздер өз заманына лайық істермен ғасырларға есімі қалатын, игі істермен көзге түсетін осы заманның төлегетайларын, осы заманның қылышты қожаларын, осы заманның кетбұғаларын дүниеге келіп тәрбиелей беріңіздер. Сол істе осы ұрпақтарыңызды біздің ұлы бабаларымыздың аруақтары желеп жебеп жүрсін, Алла Тағала жар болсын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға адами азаматтық бақыт тілеймін. Рахмет.